Өзбекстандағы жылыжай шаруашылығының өкілдері газ тапшылығына байланысты жаппай көмірге көшіп жатыр. Бұған мемлекет тиісті жеңілдік ұсынған. Қатты оттын қымбат болғанмен қызуы жоғары. Сондықтан жылыжайларда қажетті ауа температурасы ұзақ уақыт сақталып тұрады. Өзбекстандық фермерлер осы жағдайды пайдаланып, дәстүрлі нарықтағы қызанақ экспортын ұлғайтуға ниетті. Негізгі сатып алушылар Қазақстан мен Ресей. Еліміздегі импорттық қызанақтың тең жартысы әдетте оңтүстік көршімізден жеткізіледі. Былтыр елімізге өзбекстандық 34 мың тонна өнім әкелінген. Таяуда Ташкент облысында ашылған жаңа 12 гектарлық жылыжайда осы көрсеткішті арттыру мүмкін. Мұнда өсірілген қызанақтың келісі 900 теңгеге бағаланып отыр. У нас в Узбекистане сейчас мемлекет техника тыңайтқыш және несие жағынан жеңілдік жасады. Биыл бірінші рет қызанақ алып отырмыз. Өнімділікке көңіл толады. Келер жылы қияр экспортында бастаймыз. Көмірге көшкеніміз жақсы болды. Қызуы жоғары. Ресейге таяу арада қызанақ партиясын жөнелтеміз. Сосын Қазақстан нарығында бағамдап көреміз.